кімге ет жеуге болмайды қанында холестерин көп жүрек пен қан тамыры ауруларына шалдыққан адамдарға ет жеуді шектегені жөн сондай ақ зат алмасу бұзылған жандарға ет жеуді тоқтатқан абзал осылай деді мамандар бүйрек ауруы асқанған адамдар ет жеуге болмайды әсіресе дәрет сындыра алмай қалса бүйрек сауыққанға дейін еттен бас тартқан жөн көрінеді өйткені зат алмасымы бұзылған адамның бүйрегі дұрыс жұмыс істей алмай дәрет қышқылын сыртқа шығара алмайды да еттегі ақуыз ағзадағы жасушаларға еніп буын буынға жиналып қалуы мүмкін ал қанында холестерині көп гипертонияға шалдыққан адамдарға майлы ет жеуге болмайды оның орнына қос етін тұтынуға болады денсаулығыңыз мықты болып ешқашан ауырмаңыздар